Қайырлы таң көрермен, сіздермен Нұрсұлтан. Бүгін біз пастаның бір түрлін әзірлеп көрсетеміз. Бонжу, сеньоре, сеньоре. Итальяндық паста әзірлеу үшін тауық еті, саңырау құлақ 26% кілегей, пияз, сарымсақ, кеспе қажет. Алдымен қайнаған суға спагеттиді салып жіберіңіз. Басты гарнир дайын болғанша тауықтың жұмсақ етін ұзыншалап кесеміз. Табадағы май қысса, бірден қуырып аламыз. Одан кейін пиязды майдалап, сарымсақты мына аспас сияқты мыржа салып, майда қуырамыз. Арасында араластыруды ұмытпаңыз. Спагеттиге де бір көзіміздің қиығын салып қояйық. Мінекей, тамағымыз дайын болып қалды. Енді нағыз итальяндық дәм беру үшін кілеге қосамыз. Пісіп тұрған етке спагетти қосамыз. Айтпақшы тұзбен қара бұрыш сеуіп, тағамның дәмін келдіреміз. Тағамның дайын болуына аз уақыт қалды. Мінекей, үйде дәл осындай нағыз итальяндық пастаны әзірлесеңіз болады. Мінекей, пастамыз дайын, астарыңыз дәмді болсын.